Ұлттық бірыңғай тестке ешкім міндеттеп қатыстырмайды. Талапкерлердің талап тілегі бұл. Өйткені ол мемлекеттік грант арқылы оқуға мүмкіндік беретін жалғыз жол. Биыл 270 мыңнан астам оқушы ұлттық бірыңғай тест тапсырады. Қайсысы алғыр һәм білімді болса, сонысы оқу грантын алады. Бұл жерде қылаң беретін мәселе бар. Ол біздегі жоғары оқу орындарының сапасы. Тек техникалық базасы емес, білім беру дәрежесі. Соңғы жылдары жаңбырдан кейінгі саңырауқұлақтай қаптаған оқу орындарының бірінен соң бірі жабылды. Аймағамбетов аямат, сапасы сын көтермейтіндердің көзіне көптің көзінше көк шыбын үймелетті. Лицензиясыз қалған жоғары оқу орындары қанша қырқысқанмен талайы есіктеріне қара құл білуге мәжбүр болды. Рас, кейде Қазақстандағы мектептер мен жоғары оқу орындары зертханаға айналып кетпеді ме деген күдік келеді. Ақ қарасын айтайық. Биыл ұлттық бірыңғай тесттен сүрінбей өткен түлектерді қандай жоғары оқу орындары күтіп отыр? Оқу ордасын таңдарда не нәрсеге назар аудару керек? Құрметті түлек, құрметті ата-ана, дереу көріңіз. Мақпал Сержанқызы айтады. Бүгінде мыңдаған қазақстандық мектеп түлегі үлкен өмірге қадам басып жатыр. Олар үшін алғашқы трамплин, мамандық таңдау, ұлттық бірыңғай тестін тапсыру және жоғарғы оқу орнына түсу. Ал бұл қадамдар үлкен жауапкершілікті талап етеді. Баршаға белгілі, жаһанды жайлаған пандемия еліміздің білім саласына да кері әсерін тигізді. Жоғарғы оқу орындары жаппай студенттерді қашықтан оқытуға мәжбүр болды. Сондай-ақ көптеген университеттерге студенттерді қабылдау рәсімдері де онлайн форматта өтіп жатыр. Жоғарғы оқу орындарының 28 қызмет беруі тікелей электрондық форматқа өткізілді. Сондықтан да бұл жұмыс кеңінен жасалып отыр. Жаңа дәрістерге тіркелу, электрондық деканат, электрондық офис, сосын жаңды құжаттама беру, анықтама беру, дипломдарды алу ертеңгі күні. Соның барлығы электрондық түрде жүреді. Қабылдау мәселесіне байланысты педагогикалық мамандықтарға ұлттық университеттерде 75 балға дейін көтерілді. Ол жаңағы грантқа өту үшін, жалпы оқуға түсу үшін. 2019 жылы грант құны 340-420 мың теңге болған. Былтыр гранттың көлемі 1 миллион теңгеге дейін ұлғайды. Бұл өз кезегінде жоғарғы оқу орындарының материалдық-техникалық жағдайын жақсартуға және оқытушылардың жалақысын көтеруге мүмкіндік берді. Жалпы биылғы оқу жылына 21-22 жылғы түлектерге қатысты 50 мыңнан астам грант бөлінді. Техникалық, инженерлік және мынау құрылыс бағыты бойынша 33%-дан астам грант. Және мына біз ақпараттық, информациялық, жаңа инженерлік мамандыққа, ИКТ дейміз, коммуникациялық. Бұл бағытқа 14%-дан астам бөлінді. Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігінің биылғы деректері бойынша елімізде 128 оқу орны бар. Олардың ішінде ұлттық университеттер саны 11, мемлекеттік 29 және жекеменшік университеттер саны 55-ті құрайды. 2020-2021 оқу жылында студенттер саны 624263-ті құрады. Оның ішінде мемлекеттік тапсырыс бойынша оқығандар саны 219033. Емтихан кезіндегі мәселелерге байланысты студенттердің шағымдары көп келіп түседі. Былтырдан бері сол бағытта жұмыс атқардық. Бұл бойынша білім және ғылым министрлігі де арнайы қолдау көрсетуде. Білім сапасын қамтамасыз ету және де адалдықты қамтамасыз етуге байланысты бір прокторинг сияқты жүйелер енгізген болатын. Бұл жерде емтихан тапсыру барысында студент компьютер алдында отырады, сол кезде видео бақылау жүргізіліп отырады. Егер де студент жан жаққа басқа жерге қарайтын болса, немесе бөгде адаммен сөйлесетін болса, жаңағы жүйе студентті көшіріп жатыр, немесе белгілі бір жұмыстарды, көмектерді қолданып жатыр деп табуы мүмкін. Сол себептен де бұл студенттердің емтиханнан құлауына немесе төмен баға алып қалуына әсер етеді. Ондай проблемалар болған білеміз көптеген университеттерде, шынын айту керек. Себебі біз білеміз, кейбір университеттерде мұғалім зум арқылы лекцияны оқытады, сосын кейін ол сыдыртып оқиды. Ол 45 минут жалпы зумда отыру, біреуді тыңдау өте қиын. Тіпті ол супер Стив Джобс, немесе білмеймін, Марк Цукерберг болса да. Тіпті сен офлайнның өзінде қызықтыру қиын студенттерді. Қазіргі студенттердің ойлау
деңгейі мүлдем өзгеше. Оқуға тапсырмас бұрын, жоғары оқу орындарының қандай деңгейде екен білген жөн. 2018 жылдан бері жоғары оқу орындарының рейтингісін Атамекен ұлттық кәсіпкерлік палатасы жүргізіп келеді. 2020 жылдың рейтингісі нәтижесі бойынша айтатын болсақ, бұл рейтингке 108 еліміздің 108 жоғары оқу орны қатысты. 2000 білім беру бағдарламасына бағалау жұмыс жасалды. Яғни оған 600-ге жуық сарапшылар қатысты елімізден, салалық сарапшылар, 6000-ға жуық сараптамалық қорытынды жиналды. Жалпы рейтинг 17 критерийден тұрады. Біздің елімізде жоғарғы оқу орындары 12 жылдан бастап халықаралық рейтингтерге қатысуды. Академиялық рейтингтер дейміз, оның ішінде мынау QS рейтингісі және Times High Education дейді. Осы екі рейтингке қатысады. Былтыр 20 жылы 13 жоғарғы оқу орны осы 1000 жаңағы үздік университеттердің қатарына енді. Тағы бір өзгеріс. Білім және ғылым министрлігі жоғары білім беру сапасын арттыру мақсатында университеттердің басқару формасына басымдық береді. Осыған байланысты жоғары оқу орындарының академиялық дербестігі кеңейіп жатыр. Биылдан бастап университеттер өзіндік үлгідегі диплом бере бастайды. Бірақ қазіргі кезде меніңше ректорлар рейтинг қуып кетті. Неге? Біріншіден әркім өз университетін жоғарғы деңгейде көрсеткісі келеді. Екіншіден сол жерге ақылы негізде оқитын студенттерді тартқысы келеді. Үшіншіден мемлекеттен көбірек тапсырыс алғысы келеді. Сондықтан олар рейтинг үшін барлығын істеп жатыр. Ауруын жасырған өлет демекші білім саласында әсіресе жоғары оқу орындарында мұндай проблемалар жиі артылады. Салдардан біздегі білім деңгейі мен студенттерге деген қамқорлық жиі сынға ұшырайды. Тіптен Қазақстанда емес, оқуын шетелде оқуға мүдделі жастар көп. Ақылды бастардан айрылмау үшін қайтпек керек. Шетелге кетіп жатқан жастарымыз да бар, бірақ та енді менің жеке ойым, бұл процесс табиғи процесс. Біз оларды өзіміз мемлекетте қалдыруға немесе оларды мәжбүрлеуге керек емес. Біз елімізде сапалы білімге, студенттердің оқуына қолайлы жағдай жасауымыз керек. Мақпал Сержанқызы, Еркінжан Керімжан, Асылбек Құспан, мәселе